құрметті көрермендер, адвокат кеңесі айдарында сіздермен бірге әдеттегідей мен Ақмарал Толмаханова. Бүгін еңбек құқығына қатысты келіп түскен сұрақтарды талқылайтын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Еңбекақы мерзімінен кешіктірілген жағдайда не істеу керек? Егер жұмыс берушіңіз үнемі сізге жалақыңызды кешіктіріп беретін болса, бұл тұрғыда келісім шарт негізіндегі жұмыс берушінің тиісті түрде өзінің міндеттерін орындамау болып табылады. Сондықтан да бұндай жағдайларда сіз еңбек инспекциясына шағымдануға құқылыз. Егер де жұмыс берушінің кінәсі анықталған жағдайда, әкімшілік құқықбұзушылық туралы кодексінің 87-ші бабында көзделген жауапкершілікке әкеп соқтырады. Еңбек ақы төлеу талаптарын бұзу бойынша әкімшілік жауапкершілікке тартылған жағдайда лауазымды тұлғаға 30 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде, шағын субъектілеріне 60, орта субъектілеріне 100, ірі субъектілерге 150 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салу қарастырылған. Жұмыстан шыққан қызметкерге өтемақы қалай беріледі? Егер қызметкер жұмыстан шығатын болса, жұмыс берушімен арасындағы келісім шарты негізінде есеп айырысу қажет. Барлық төлем 3 жұмыс күн ішінде төленуі тиіс. Ал егер де аталған компания банкрот болып жарияланған болса, басқа да өтемақыларды төлеуге мүмкіндіктері болмаса, қызметкеріне осы бойынша берешектері бар екендігі жөнінде анықтама беруі тиіс. Еңбек келісімшарты дұрыс рәсімделгенін қалай тексере аламын? Келісімшарттың дұрыстығын мынадай жағдайлармен тексере аласыз. Келісімшартта міндетті түрде оның жасалған күні мен айы белгіленуі тиіс. Сонымен қатар тараптардың деректері нақты болуы тиіс. Одан кейін ол шарттың ұғымы, негізгі міндеттері, тараптардың міндеттері мен құқықтары, олардың жауапкершілігі, олардың мекенжайы, толық атауы, заңды тұлғаның тіркелген мекенжайы мен жұмысшының толық тұрғылықты мекенжайы көрсетілуі тиіс. Келісім шартқа қол қоймай тұрып, міндетті түрде келісім шартпен толығымен танысып алыңыз. Ішіндегі деректерге оның дұрыстығына көз жеткізіңіз. Өз міндеттемелеріңіз бен құқықтарыңызды толық оқып танысып шыққаннан кейін қол қою рәсімін жасауға болады. Жұмыс кезінде қызметкер қандай құқыққа ие? Негізі жұмысшының міндеттері еңбек шартында толығымен көрсетілген. Дегенмен де жұмысшы жылына бір рет еңбек демалысына шығуға, біліктілігін арттыруға, сонымен қатар маңызды жағдайлар орын алғанда, яғни оның ішінде отбасылық некеге тұру немесе жақын адамдары қайтыс болғанда кезектен тыс демалыс алуға құқылы. Сонымен қатар жұмысқа тұрар кезінде міндетті түрде келісім шарт жасасыңыздар және оның бір данасын өзіңізде сақтаңыздар. Бұл әрі қарай өз құқығыңызды қорғауға кепіл бола алады. Мекеме басшылығы үстеме жұмыс тапсырса қалай әрекет етемін? Негізі жұмыс беруші қызметкерге үстеме жұмыс ұсынатын болса, бұл жөнінде еңбек шартына міндетті түрде өзгеріс енгізу қажет. Қосымша шартта осы бойынша жалақы төлеу бөлігіне өзгеріс енгізіледі. Үстеме жұмыс негізі 2 сағаттан аспауы тиіс. Ал егер де ауыр жұмыстармен жұмыс істейтін болса, ол 1 сағаттан ғана шектелуі тиіс. Жалпы үстеме жұмыстың уақыты айына 12 сағаттан жылына 120 сағаттан аспауға міндетті. Бұған қосымша ақы төленеді. Қызметкерлердің келісімінсіз үстеме жұмыстарын беретін кездер болады. Мысалы, елді қорғау мақсатында, зілзала уақытында, қандай да бір төтенше жағдайлар кезінде. Осындай жағдайларда қосымша жұмысқа жұмыскерлер шақыртылады. Ал үстеме жұмыстар кімдерге беруге болмайды? Сол бойынша сұрақтарға да жауап бере кетейін. Бұл жөнде 18 жасқа толмаған азаматтар, сонымен қатар жүктілік кезеңіндегі әйелдер босатылады және мүгедектігі бар азаматтар үстеме жұмыстарға тартылмайды. Бұл заңмен қарастырылған. Мінекей бүгінгі келіп түскен сұрақтар осы. Қандай да бір сауалдарыңыз болса, Таңшолпан бағдарламасының ресми парақшасына жазыңыздар. Міндетті түрде жауап береміз. Келесі кездескенше сау саламат болыңыздар.